Армысың қазақ елі, біз бүгін қасиет Түркістандағы атақты Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне келіп отырмыз. Мен қасымда Данияр, осы жерде гид болып қызмет атқарады. Енді Данияр ағамен бірге біз бүгін қарапайым экскурсия емес, көп адамны аяғы басып көрмеген осы ғимараттың екінші қабатына барып көргіміз келіп жатыр. Соны сіздерге де көрсетеміз. Ал енді екінші қабатына біз негізінде адам шығармаймыз, себебі екінші қабатындағы бөлмелер адамды шығып аралауына есептелмеген. Өте қауіпті. Бірақ енді сіз осындай танымда хабар жүргізіп отқаннан кейін онда рұқсат беріледі негізінде. Осындай сирек моменттер ғана беріледі, көпшілікке жоғарыға көтерілуіңіздің рұқсат емес. Оны пайдаланып енді көрейік бар. Рахмет сізге, біз үшін арнайы осындай рұқсат беріп отыр. Енді сіздерге де көрсетеміз деп. Біз енді тек қана солай көрсете аласыз енді өзіңнің оқырмандарыңызға. Ал кеттік, ішке кірейік. Біз қазір орталық қазандық деп аталатын осы жерге кіріп тұрмыз. Бұл жерде айтып кетуге болатын еді, бірақ бұл жерге негізі әр қазақстандық келе алады. Қаласаңыздар келіп, біздің Данияр ағамызбен бірге осы жерге экскурсия келіңіздер. Ал біздің бүгінгі видео мақсаты ол сіздер бара алмайтын екінші қабатты көрсету. Ол жерді мен әлі өзім де көрген жоқпын, қазір сіздермен бірге бірінші рет көремін. Бізге жол көрсетіп жібересіз? Шынайы эмоциялар болады дейсің ғой. Ол жер өте қауіпті деп жатыр. Щиток жағып жібересің бе? Щиток. Яғни құлыппен жабылған. Ал, бисмилля. Мынандай айналма, айналма баспалдақ қой, метаболизмсі. Бұл баспалдақтың бар ғой, бұл тек қана баспалдақ емес, сонымен қатар бұл әрі тіреу қызметін атқарады, сонымен қатар желеткіш қызметін атқарады. Желеткіш қызметін атқарады. Вентиляция сияқты, Бұл сол заманғы баспалдақ қоясың да, ағаштары бәрі? Сол заманғы. Қандай галереялар ашылады, керемет галерея ашылады бұл жақтың бәрінде. Бұл жерге жарық қойылмаған екен, жарық қойылмаған. Енді оған естімең ғой, мына жерде мына жағынан қарап балкондары бар. Біз Кіші Ақсарайдың төбесінде тұрмыз қазір. Балкондары бар. Бұл жерде не ғой, мынау мен оқушыларға түсінікті болсын деп, осы кесене туралы айтқан кезінде, мына құрылыс ерекшелігін айтатын кезде, аламда бауырсақ бар ғой. Соны салыстырамын. Бауырсақ, томпақ бауырсақ деген ішін ашасың ғой. Ішінің бәрі қоғыз болады. Сол себептен ішінде бос ауа ғой істелетін. Соның себебінен істеліп бауырсақ. Сол сияқты бұнда сонда семей салған. Ішіндегі екі қабатқа бөліп, арасы екі қабаттың ішін қос бөлмелерге толтыру арқылы мына ғимаратты көтерген. Сол екінші қабатындағы бөлмелердің қабырғалары бір-бірімен қиылысу арқылы осының каркасын жасайды ғой. Содан ғой бұл және өте мықты болған содан болды. Уақытқа артқа кететін болсақ, 500 жылға артқа кетсе, бұл жерде не болып жататын еді қазір? Бұл жерде не болып жатады, мен нақты айтамын, бұл жерде енді жобалап айтуға болады. Бұл жерде сол Яссауидің жаңағыдай ілімін жалғастыру үшін Яссауидің өзі 12-ші ғасырда дүние салды ғой. Оның ілім жалғасып кете берді ғой. Сол мектептен шыққан шәкірттер осыны ханака ретінде пайдаланған. Ханака деген сондай үлкен бір сопылық орталықтар. Оның ішінде бүкіл қызметтер көрсетілетін болған. Осында оңашаланып, өздерінің оларда бір оңашаланып жасаған ғибадаттары болады. Соны жүретін орындайтын болған деп ойлаймын. Мынау үстінде көріп тұрған тесік, былай қарай үстіге қарай өтетін. Бұл жаңағы жарық түсу үшін ба, әлде? Бұл жарық түсіреді, сонымен қатар мынау ішінде не болмайды, конденсат болмайды. Ан жаққа өтіп кетіп отырады. Қанша кісі келеді ғой, демалады ғой. Оның бәрі дем деген көтеріледі жоғары. Көтерілгеннен кейін шықпаса, ол төбеде қалып қояды. Су шығып өтірін солай жасап қойған. Ол жерден су ақпай ма? Бұл жерден су аққанда енді бұнда кішкентай ғана диаметрі қанша? Ары кетер 7 сантиметр шығар диаметрі. Ол мынандай пұлышқа ол жерден аққан су алып кетпейді оның ішіне. Ал төменгі жақта жаңағы бұл Кіші Ақсарай. Осында 97 мен 99-ның арасында мынау сыртында қойылған жерленген қазақ хандары сұлтан би батырлары осында келіп жерленген қайтадан. Қайта жерлеу рәсім болған осы бөлмеде.
іші лабиринт екен иә кәдімгідей жан жақтан. Төбесі жабылған екен иә бір нәрсемен. Төбесі профнасил жартылай жабылған. Бұл баспалдақ әрі қарай да кетіп жатыр, сонда ол Иә. 3-4 қабаттарда бар ма? Бұл енді бұл шатыр ғой жоғары жағында. Шатыр сол. Бұл қуыс бөлме. Бұл енді мынау қалың қабырғаның ішінде сондай қуыс бөлме қалдырып кеткен ғой. Бұл жәндегі артық массаны алып шығады мына кесененің ішінен. Және жәндегіде кесененің мықтылығын арта түсіреді. Бұл енді үшін көрінбей тұр, қабырға емес, әрі қарай кетіп бара жатыр. Ары қарай ол жерде жарық жоқ. Сол ол былай қолдануға арналмаған да, арналмаған. Ол тек қана оның мақсат жаңағыдай қуыс бөлмелер ғой, мынаны көтеріп тұрған. Мүмкін ішінде отырып жаңағы шам жағып олар. Иә. Мысалы хикметтерін айтып отырған шығар. Хикмет айтады, хикмет жазады, басқа құлшылықтары бар, зікірін айтады. Мынау кубиктің үстіне кубик қойып көтергендей болып тұр ғой, бөлменің үстіне бөлме қойып көтергенде, сол бөлменің қабырғалары бір-бірімен қиылысып отыратын болған. Терезе туралы сұрақ жіберейінші, қарашы. Терезелер көп иә бұл жерде. Олар қазіргі таңның өзінде ешқандай әйнекпен қапталмаған. Ол заманда да осындай қуыс тесік болып тұрды ма жай? Ол заманда да пәнжара болған. Мына кейінгі жасалған ғой, ол кезде ағаш пәнжаралары болатын болған. Ол жәндегіде қуыс анауына кірмейді, бірақ жел кіреді, жарық енеді осымен. Жалпы бұл терезе жарық үшін жасалған терезе ғой мынаның ішінде. Ешқай жерде әйнек болған жоқ иә бірақ? Иә, егер мына терезе болмағанда ойланасың мына жер қандай қараңғы болатын еді. Ал бұл андай ешқандай утепление жоқ қой, сонда ешқандай қабырғада жылу сақтап. Жоқ, кесененің ішінде жылу сақтауға арналған ешқандай жағдай қарастырылмаған. Неге? Себебі ол уақыттарда тек мынау мына тарихшылар жазады, орыс тарихшылар мынау көктем шығып наурыз мерекесін тойлап алғаннан кейін барып қазақтар арба бағалады дейді Түркістанға қарай дейді. Тек жазғы уақытта, қыста ешкім аралаймайды ғой. Қыста сондай қызметкерлер ғана отырады. Қыста тек соғыс тоқтайды қыста. Сол уақыттарда енді соғыс тоқтағаннан кейін әрине зиярат ол да тоқтайды ғой. Күн жылығаннан бастап барып келетін болған. Ал бұл жақ қызметшілер, сырақшылар осы кесененің айналасында үйлер болатын болған. Қорым тамдар болатын болғанда сонда тұрады. Бір кісі келгенде қызмет көрсетеді, және Құран оқып береді, басқа қызметтерін су алып береді құдықтан дегендей, сөйтіп барып қалып жылы жерінде отыра беретін болған. Анау жерге таңғалып жатырмын ше. Мынау кәдімгі анау готикаға ұқсап тұратын ше. Готика роман стилі. Андай қылып своттармен осылай бір-біріне крест ретінде тиістіріп, осы Еуропада осының бәрін андай гениальный бір нәрсе деп нетіп айтып жатады ғой. Ал бізде онда гениальность өзімізде де бар. Қазіргі заманның өзінде мынандай жерге перемотик қоя салып. Ал мына жерде андай. Ол уақыттарда ондай емес. Ол уақытта тастың несін білген ғой, физикасы қалай тұрса ол көп салмақ көтереді, қандай угылда. Мынау жұмыртқаны қысқан кезде сындыра алмайсың, сындырмайды. Сол принцип қой. Кеше ғана айтқан едім осының төбесіне шығып көргім келеді деп. Бұны бүгін ағайымыздың арқасында қарап көріп жатырмыз осыны. Енді ағайыңыздың арқасы емес, ол сіздің қайраткерлігіңіз, сіздің сол хабар жүргізіп, өз күшіңізбенен, сол танымдықпен айналысқаннан кейін, елге жақсы дұрыс білім таратқаннан кейін, ол соның арқасы ғой. Олай жасамасаңыз біз білмейтініміз білмейміз. Солай ғой. Мына екінші қабаты, енді осы жерде бұлай шығарыламыз, араға жүргізе алмаймыз. Мынау күмбезді көрдіңіз ба? Бұл осы Қазақстан мен Орта Азиядағы кірпіштен өрілген ең үлкен күмбез. Диаметр 20 метр. Сол төменде анау әл-мулк деген сөз жазылған. Бұл сөз Қазанның сыртында 22 рет қайталанған. Байқаңдар, мүлік Алланікі деген сөз. Мына шатырдың үсті қазіргі уақытта мына заманауи материалмен жабылған. Заманауи материал мынаның бәрі. Мына енді өзінің сол 14-ші ғасырда қалған. Бұны алмастырған жоқ. Қыштары өзінікі. Мына осыған дейін мынаның төбесінде мынандай қыштар болған жоқ. Бұның төбесінде қалың саз балшық жатқан. Саз топырақ. Төбесінің бәрі кәдімгі анау бұрынғанда қожын тамдардың үй үстін лаймен бастырады ғой. Солай лай басып жататын болған. Топырақ. Ол саз. Саз ол демалады. Іште конденсат бар ғой. Оны былай шыққан кезде кешене түн шықпайды содан. Демалып тұрады. Байқап тұрмын, кәдімгіде осылай шалқайтылған екен ана жерге. Еңкіш бар, былай еңкіш бар. Қарасаңыз, ол жауынның еріген қарын сулар осылай шығып кетеді болған. Ол кезде анау ішінің бәрі арық болады. Кәдімгі егін еккенде арықпен су жүргізеді ғой, солай ішінің бәрі арық болған. Сонымен ешқандай проблема болған жоқ, сонымен бәрі ағатын болған. Ал мынау заман өте келе, оның бәрі бұдан тағы да артықша салмақ. Бұны енді ұзақ уақытқа ары қарай жеткізу керекпіз ғой. Осы ғимаратта құлат olмай, реставрация жасап, сондай шешім қабылданып, ол артық салмақ болмасын бұған деген ойменен ол топырақтың бәрін шығарып, осындай заманауи
жеңіл материалдармен қапталған сыртын. Мына жерден жақыннан көрген бір ерекше сезім екен. Біз сіздерге жақындатып үлкейтіп көрсетеміз ғой. Жерде жүрсе көрінбейді екен. Тығып қойған иә сонда бүкіл әшекейін осы жерге. Осы Кесененің ең әдемі бөлігі, толық біткен бөлігі сол оңтүстік порталы. Алдыңғы жағы бітпей қалған иә. Солтүстік порталы біткен ең әдемі, және де қатпарлы күмбез тұр сол жерде. Аркасы қандай әдемі бұл жердің. Осы негізі оқыған бойынша Әмір Темір ерте қайтыс болмаса, алдыңғы жағын бітірген жағдайда оның барлығы бүкіл қарғыс осы сияқты көкпен қапталатын еді иә. Күмбез тағы да 20 метрге биік болатын еді. Анау оңтүстік порталдың екі шетінде екі мұнара тұр ғой. Олар тағы да 20 метрге биіктеп, арасы тимпан қабырғамен жалған, оның бәрі қапталады. Олай үстіне өсіретін еді тағы. Енді сізге сұрағым бар бір. Мысалы Испанияда 500 жылдан астам салып жатқан бір несі бар да, өздерінің шіркеуі. Соны жалғастырып салып жатыр. Неге біз осы Қожа Ахмет Яссауи кесенесін толықтай бітіріп тастамаймыз? Бұл өте маңызды сұрақ, көп адам осы сұрақ қойып жатады да. Мен мысалы түсінбеймін. Бүгін соған нүкте қоямыз. Қояйық, иә. Енді қараңыз, Әмір Темір көреген кесенені салдырды 1395-те басталды. Сосын деген 10 жылдан кейін өзі қайтыс болады да, мына кесене толық бітпей қалады. Иә. Бітпей қалады. Бұны кейін бітпеуінің өзі сосын кейіннен барып пайдаға асып кетті. Себебі осы бертін осы жаңа заманда, осы біздің заманда мына сұлуландыру жұмыстары жүргізіле бастады. Мынау мақта еге бастады, темір жол жақтардан. Сосын мынау қаланың сыртынан Арыс Түркістан каналын қазып өтті. Жалпы сонда жер асты суларының бәрі әсер етеді да. Осы тұрғанда мынау ғимараттың оңтүстік батыс мұнарасы бар ғой. Сол кәдімгі шалқаяды ғой. Сосын былай апара қойып бастайды, жер асты суларының себебінен шалқаяды да. Оны кейін 2007 жылдар 97 мен 2000 жылдардың арасында мынау Вакифиншаат деген Түркияның фирмасы келіп, енді олар түркілер Түркістанды өзінің ата отаны санайды. Өз жерден кеткен ғой. Түріктер Түркияда. Селжұқтар кетті, Қыпшақтардан Жеңіс тауып, одан кейін Шыңғыс ханнан Жеңіс тауып, оғыздар кетті, сонда олар кіші азия қалып қойды ғой. Олар осы сыр бойының орты, мынау Аралға дейін бар ғой, осы мынау Отырар бар, Таразға дейін солардың жерлері мынау. Оғыздар және Қараханниктер. Сонда оғыздар осы жерге кеткеннен кейін, мысалы үшін біз қорқыт ата туралы жыр бізге жалпы тақырып бұл. Жалпы түркілерге. Жалпы түркілерде емес. Именно осы қазақта түркімен түркілерде, Әзербайжандарда. Себебі олар осы жерде өмір сүрді ғой. Кейін біздің ата бабаларымыз осы ие болып қалды ғой, олар кеткеннен кейін. Сондан олар Түркістанды бір ата жұрт санайды. Олар айтады, Түркістан біздің ата жұртымыз, ал Анадолы ана жұртымыз дейді. Сол ата жұртында біз егемендік алғаннан кейін сыйлық ретінде өз қаражат, өз ақшасына олар керемет жұмыс жасаған мына жерде. Сонда шалқайған кезде олар астына бетон сваялар құю арқылы соның бәрін осы ұстап қалды. Сонда бұның қазір тұрғанына рахмет деп түріктерге айту керекпіз, иә? Үйде өйтіп айтса да болады түріктерге. Өз ақшасына жөнекетті. Олар келді де, сонда өз ақшасына біздің мына бауырларымыз, туысқан бауырларымызға, бауырымыз ғой, солай осыны үлкен бір не жасады. Ал бағанағы аяқталса не болады? Қараңыз, енді егер анау аяқталғанда бар ғой, бәрі аяқталған кезде бар ғой, ол анау шалқаймай, ол құлайтын еді. Солай ма? Арт саматы құлайтын еді. Сонда оны бітіріп үлгерсе, бұл қазір тұрмайтын еді, осы жерде? Бітіргенде ананың бәрі шалқай қауым құлайтын еді да. Ал бітпей қалғанның өзінде қарап отырсақ, соның бір пайдасы, бұның бәрі тектен тек емес қой, бәрі жерден жер ештеңе болмайды ғой. Иә, сонда өз мағынасы болған, иә? Қызық екен. Осылайша бүгін екінші қабатты шатырды көріп кеттік. Бұның ішінде мынау әңгіменді бар ғой, таңнан таңға ұрып айта беруге болады. Құрылыс ерекшелігі бар ма, ішіндегі мынау бұйымдардың тарихы бар ма, жазуларға байланысты, сосын Ахмет Яссауидің өзінің тұлғасына байланысты, оның іліміне байланысты, ілімі біздің халықтың тарихында қаншалықты орын алды. Осындағы қазақ хандығына байланысты тақырыптар бар. Есім хан жерленген, 21 хан жерленген осында. Қаншама билер, сұлтандар, батырлар, датқалар, әулиелер жерленген. Бұның бәрі бөлек-бөлек тақырып. Бұл туралы азынан кешке дейін отырып айтып отыруға болады. Оның бәрі кәдімгі біздің сіздің өзіміздің жекеменшік тарихымыз ғой. Иә. Бұның бәрі сопылық ілім ғой негізі осының барлығы. Иә, мынау ең қызығыма сол болып тұр да, Қазақстан осы жерде пайда болған осындай құпияға толы, ішінде неше түрлі андай құпия жолдар, туннельдер, қараңғы бөлмелер, соның бәрі қызықтырады. Сопылық ілімінің өзі қанша былай құпиялыққа ие болатын болса, мынау құрылыстың өзі сонда құпиялыққа. Соны толықтай осылай сопылық ілімнің бір көрінісі болып тұр да осы ғимарат негізі. Бұл енді мынау көшпенділердің өміріне лайықтап жасап берген сол ілімді, ол
Ахмет Яссауи ғой, соның арқасында ғой. Мына біз енді айтамыз ғой, мақтан біз деген қазақ деген әуелден жаңағы имам Матуридидің мазхабында, имам Абу Ханифаның мазхабындамыз, имам Матуридидің ақидасындамыз дейміз ғой. Міне осы екі факторды былай түркілердің арасында кең тарапқан именно осы Ахмет Яссауи. Тарихат жолы. Иә, сол тарихатпенен, осы ақидаменен осы мазхабты Яссауи бабамыз түркілердің арасында кең таратып жіберген. Ал егер ол осы формада болды, дәл осы формада тарату, ол осы арқылы отқан. Осы елді кезіп, мына шәкірттер Ахмет Яссауидің, одан Ахмет Яссауидің мына Сәкен Сайфуллин бар ғой, білесің? Сол айтады, мына біздің жыраулық дәстүр бар ғой, соның түбі осы Ахмет Яссауидің хикмет жанрынан шығады, бастап алады да. Жыраулардың еңбектеріне қарасаңыз, бәрін ел болу, жер болу, ар, ұят, намыс, тек қана соны тақырып қозғалады ғой. Басқа артық сөз жоқ. Міне осы арқылы осы нәрсе жалпы кең, Құдай таныды, Құран таныды, пайғамбар таныды, әулиелер таныды осы ілім аясында. Соның арқасында біз қазір түркідің баласының басым бөлігі, ислам дінінде басым бөлігі 90% осы Абу Ханифа мазхабында, Матурidi ақидасында. Ол жерде мынандай еңбек жатыр осы мектептің. Рахмет ағай. Негізі шынымен сіздің арқаңыз ғой, біз осы жерге кіріп, бүгін біздің қаншама оқырманымыз ішін көре алғанын енді білмеймін, бұған дейін түсірмеген де шығар оның ішін ешкім. Енді рахмет сізге көп алғысымды білдіремін. Жақсы, келіп тұрыңыз, сәттілік тілеймін сізге де.